атамекен бизнес арнасында эксклюзив бағдарламасы мен оның жүргізушісі рустам Байдаулет. бүгін бізде қонақта жол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының төрағасы әліп ұлан тоқтарбайұлы Әліп ұлан тоқтарбайұлы мың 1973 жылы алматы облысында дүниеге келген өскемен қаласындағы құрылыс жол институтының алматыдағы филиалын автомобиль жолдары және аэродром құрылысы мамандығы бойынша тәмамдаған еңбек жолын 1995 жылы. атындағы көлік және ця академиясында ұстаз болып бастаған бүгінгі күні жол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы ерен еңбек үшін медалі және құрметті жолшы төс марапатталған ғылыми дәрежесі техника ғылымдарының кандидаты ұлан тоқтарбайұлы ақылы жолдарға дифференциалды тариф жүйесін енгізіп жатырсыздар әңгімені осыдан оның пайдасы қандай ерекшелігі айтсаңыз енді қазір біз дифференциалды тарифті жаңағы жол пайдаланушыларға жолды өту ыңғайлы болу үшін енгізіп жатырмыз өйткені мына әсіресе демалыс күндері астана ә, нұр сұлтан щучинск ә, жолында боровойға демалуға көп адамдар барады сол кезде байқайсыздар мына шлагбаумның алдында көптеген кептелістер тұрады ә, жексенбіде қайтқанда жұма күні ары қарай бара жатқанда сол сол кептелістер болмау үшін адамдар ыңғайлы тезірек өту үшін біз дифференц тариф енгіздік мысалы мына нұрсұлтан щучи бағытында екі жолақ сол дифференциалды т тариф бойынша алдын ала төленгендер сол екі жолақтан ә, жаңағы өте береді ә, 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 мына жаққа кезекке тұрмайды ә, ол жолаққа жақында мысалы шлагбаумға жақындаған кезде бір ә, екі үш секундтың арасында ашылады да ары қарай жүріп кете береді ешқандай кедергісіз бұған біз дифференциалды тариф бойынша алдын ала төлеудің жиырма түрлі ә, ә, несі бар жаңағы түрі бар жиырма түрі бар ол мысалы жаңағы интернет арқылы төлеуге болады ә, телефондағы жаңағы приложение арқылы төлеуге болады не болмаса жаңағы ә, магазиндерде тұрған киви касса деген кошелектер бар солар арқылы төлеуге болады интернет кошелектер жаңағы банктің ә, кез келген банктің несі арқылы төлеуге болады телефондағы жаңағы ә, приложениесі арқылы сондықтан бірнеше бағыты бар Ә, енді бұл алдын ала төлесеңіз мысалы екі арзан болады ал қолма қол төлесеңіз ә, ол екі есе қымбат болады яғни айта кететін болсақ нұрсұлтан шүче бағытында егер алдын ала төлесеңіз екі жүз теңге болады ал енді келіп қолма қол төлесеңіз сол жерде төрт жүз теңге болады сол сияқты мысалы нұр сұлтан теміртау бағытында да алдын ала төлесеңіз екі жүз теңге анда төрт теңге алматы қапшағайда алдын ала төлесеңіз жүз теңге ал қолма қол төлесеңіз екі жүз теңге болады Қар көзде мысалы алдын ала үш жүз теңге болса үш теңге болса ал қолма қол төлеу алты жүз теңге сондықтан бұл ә, бізде негізі бұрыннан келе жатқан бар жаңа алдын ала төлеу бірақ бұған кішкене адамдар үйрену үшін сосын ыңғайлы болу үшін сондай жасап жатырмыз мысалы жақында ғана менде маған бір ә, неден келді ә, интернет жүйелерінен Ә, бір алдын ала төлеп қойған адам жаңағы бірінші жолаққа келе жатыр мына неден қарағандыдан ә, алдында жаңағы төлемеген адам алдын ала төлемеген адам алдына кіріп кетіп ә, біраз тұрып қалған иә иә кептеліс болған сондай болмау үшін біз мысалы осындай жасап жатырмыз егер сен жаңағы алдын ала төлемей келіп тығылып тұратын болсаң сен екі қымбат төлейсің ол адамдарды күткізген үшін сондай не болу керек иә түсінікті жалпы негізі жол ақысы қалай есептеледі бір жылда қанша қаржы жиналады ол қайда жұмсалады оны кім бақылайды Құхы. жол ақысы біздің ә, министрліктің бұйрығы бар сонымен бекітіледі жол ақысы ә, енді біз жолда мысалы биылғы жылы біз осы жолдардың бәрінен 5,5 миллиард теңге жинаймыз деп есептеп отырмыз Ә, ал бұл қайда жұмсалатынын бұрын қалай болғанын айта кетсек мысалы нұрсұлтан щученск екі мың он үшінші жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр ол жерде жылына біз бір миллиардтан артық ақша жинаймыз бұл ақшаның қаражаттың бәрі сол жолды күтіп ұстауға жұмсалады ол ә, күтіп ұстау дегеніміз мысалы қыстың күні қардан тазалау сосын жаңағы майда шүйді жөндеу жұмыстарын жүргізу жолақ жаңағы жол белгілері осылардың бәріне сол қаражат жұмсалады енді болашақта біздің ә, жоспарымыз мына стратегияда да жазылған мысалы екі мың жиырма екінші жылға дейін біз он бір мың шақырым жолды енгіземіз жалпы біз қырық миллиард теңге қазір бізге жолды күтіп ұстауға республикалық жолдарды күтіп ұстауға қырық миллиард теңге қажет біз соны осы ақылы жолдар арқылы тауып бюджетті осы қырық миллиард теңгеден босатамыз деген жоспарымыз бар соған байланыс жасап жатырмыз ақылы жолдарды түсінікті енді жаз шықты күн жылыды көптеген республикалық маңызды жолдарда енді әдеттегідей жөндеу жұмыстары басталды ағымдағы жылы қанша шақырым жол жөнделеді деген жоспар бар біз енді биылғы ағымдағы жылы мысалы бұрынғымен салыстырғанда қазір жұмыс істеліп жатқан жолдардың саны үш есе көп мысалы батыс европа батыс қытай жүрген кездің өзінде мың жарым шақырым жұмыс істеліп жатқан болатын қазіргі жылы төрт жарым мың шақырым жұмыста биылғы жылы осы ең көп жаңағы пиковый дейді ғой сондай жағдайда тұр қазір енді біз ө, оның биыл 594 жүз шақырымын пайдалануға береміз деп жоспарлап отырмыз бұл мына павлодардың бағытын толықтай бітіреміз нұр мен павлодар сосын павлодардан ары қалбатауға дейінгі екі участк қалған соны бітіреміз одан кейін мына маңғыстауда бейнеу ақжігіт учаскесін бітіреміз сосын ол жөнделетін ол... жолдар ма әлде салынып жатқан жолдар ма бұл тапсырылатын жолдар биыл бітіп тапсырылатын жолдар пайдалануға берілетін жолдар щученкі зеренді жолы бар қарағандыны айланып өту жолы бар таскескен бақытының бір учаскесі бар жиырма шақырым жетібай өзен, сосын ақтөбе мақат осы жолдар биыл толық пайдалануға беріледі түсінікті енді жалпы республика бойынша қанша жол салу жоспарланған және қай жақта жаңа бағыттағы бізде қазір енді мен жаңа айтып өттім ғой осы дәл қазір төрт шақырым жол жұмыс үстінде бұл ә, бағыттарын айтып өтетін болсақ талдықорғаннан өскеменге дейін сосын мына қалбатаудан майқапшағайға дейін шекараға дейін ә, сосын мына алматы мен ә, қарағандының арасы биыл толықтай жұмысқа кірісіп жатыр ә, ол жерде төрт жолақты жол болады енді алла бұйыртса бір екі жылдан кейін сол жерде уже жаңағы ә, көруге болады жаңаы ә, жетістіктерін бірінші ә, сосын баяғыдан бері ә, көп несі шығып келе мерке шу бұрылбайтал жолы ол жерде де толыққанды жұмыстар басталды сосын мына батысты айта кететін болсақ батыста ақтөбе мен атыраудың арасы толық жұмыстар басталып жатыр қазір ақтөбе мен қандыағаштың арасы қалды тек қана ол жерде біз мына банкпен келісімсөздер жүргізіп жатырмыз уже аяғына қорытындыға таяқ қалдық жақын арада жылдың аяғына дейін біз мердігерді анықтаймыз ал енді атырау мен ненің арасы астаханның арасы ең қазір көп жаңағы не туғызатын учаск болып отыр ол жерде мына шекара жағында алпыс шақырымда жұмыс жүріп жатыр бер жағындағы атыраудан сол жаңағы жұмыс жүріп жатқан учаскеде төрт учаске бар ол төрт учаске қазір жаңағы мердігерді анықтау жұмыстары жүріп жатыр осы бір екі айдың ішінде ол жерге мердігер толықтай жұмысқа кіріседі түсінікті енді дұлан тоқтарбайұлы жалпы президент жақында ғана батыс қазақстан облысына барды өз жұмыс сапарымен сол жақтағы жол мәселесін өзі жете өзі бақылауыма аламын деп айтты енді қазір сол өңірдегі жұмыстар қалай жүріп жатыр не істеліп жатыр ол жерде Ө, президенттің тапсырмасы бойынша біз Ө, жұмыстар батыс қазақстанда жүргізіп жатырмыз онда күрделі жөндеу нысандары бар алдындағы жылдары елбасы барған кезде тапсырып кеткен ана орда хан ордасына қарай жол салу керек деген мәселе көтерілген сол жерде біз Ә, жаңағы толық аңа ә, тендерлік жұмыстарын өткізіп болып қалдық тек бір учаске ғана қалды бұл ә, чапаев ә, мысалы батыстағы жаңағы ә, чапаев жалпақтал деген ә, касталов жәнібек бағытында 165 шақырым сосын өнеге бейсен сайқын бағытында 103 шақырым осы жолдар қазір толықтай ә, жұмысқа биыл кірседі мердігерлер Ө, одан бөлек самара шымкент тасжолында жүз 196 шақырым Ө, сосын жаңа сырым өткізу пункті толық жатыр биыл бітіреді ол тасқаланың бағыты бітті Қол сол сол бағыттарда жұмыс істеп жатырмыз президенттің тапсырмасын түсінікті елбасы нұрлы жол бағдарламасын 2020-25 жылдарға дейін созу керек екенін айтты қазіргі таңда бұл бағдарламаны жүзеге асыру үшін қандай жұмыстар істеліп иә нұр yeah, отан партиясының съезінде елбасы осы бағдарламаның жаңағы үлкен бізге экономикаға үлкен пайда алып келгенін айтып өтті және бұл бағдарламаны ары қарай жалғастыру керек деген тапсырма берілді енді қазір сол бағдарлама дайындалып жатыр екі мың оған біз мына жаңағы кірмей қалған оның алдында қайта жөндеуге кірмей қалған жолдардың бәрін толықтай кіргізіп жатырмыз енді бұл бағдарлама қазір министрліктің жаңағы талқылауында несі жаңағы қорытынды несіне келіп қалды жақында бағдарлама бекітіледі и оған барлық жаңағы қалған жолдар мысалы қызылорда павлодар жаңағы жезқазған жолы бар біздің жаңағы баяғыдан бері айтылып келе жатқан қарағанды аягөз бұғаз жолы бар сосын орталықтан ә, алдында елбасы айтап өтті ғой мына күн сәулелі тәрізді жаңағы орталықтан шығысқа орталықтан оңтүстікке солтүстікке батысқа жол салыну керек деген енді біз қазір қарап отырсақ шығысты болып қалдық солтүстікті аяқтап қалдық оңтүстікке толыққанды жұмыс жүргізіп жатырмыз енді батыстың анау батыс жағын жасап келе жатырмыз енді мына астана мен жаңағы анау не арқылы өтетін мына торғай арқылы ары тікелей жаңағы батысқа шығатын жол бар Ө, сол жолдың мәселесі кіреді келесі бағдарламаға сондықтан осы жолдар ә, бағдарламада тоқтай қамтылады деп жоспарлап отырмыз сұхбатыңызға рахмет құрметті көрермен айта кетейін бізде бүгін қонақта қазавтожол ұлттық компаниясы басқарма төрағасы әліп ұлан тоқтарбайұлы болды рахмет сізге